Түркістан облысы табиғи байлығымен сан алуандығымен ерекшеленетін еліміздегі көрікті аймақтың бірі. Өңірде өсімдіктердің 3000-нан астам түрі өседі. Оның ішінде 118 түрік қызыл кітапқа енген. Соның бірі дүниежүзіне біздің елімізден таралған дала қызғалдағы. Елбасының «Ұлы даланың жеті қыры» мақаласында Қазақстанда қызғалдақтың 35 түрі өсетіндігі туралы айтылған болатын. Сондай-ақ грек қызғалдағы облыстың таулы өңірі Түлкібастағы шұбай қызыл шоқысына тән. Ал даланың әсем гүлін көздің қарашығындай сақтау үшін өңірде дәстүрлі қызғалдақ фестивалі өткізіліп келеді. Қызғалдақ көктемнің сәуір айында бір жарып, алғызыл гүлдерін ашады, сосын мамырда тұқымын шашады. Бұл дала гүлі көп жылдық өсімдік, тамыры пияз секілді. Гүлдерінің ұзындығы 5-10 сантиметр қызыл түсті болып келеді. Түркістан облысында қызғалдақ көптеп өсетін аумақтар ерекше қорғауға алынған. Солардың бірі Түлкібас өңіріндегі шұбай қызыл шоқысы. Бұл жер жергілікті маңызы бар табиғат ескерткіші. Көктемде бұл төбе құдды бір қызыл кілемге оранғандай күйде қып-қызыл түрге айналады. Елбасымыз айтып отырған іле Алатауының жалғасы, Таңғыртаудың бір бұтағы, Ақсу жабағылы Алатау менен Қаратаудың түйіскен төрінде Түркібасы жерінде шұбай қызыл дейтін тарихи әулие төбе бар. Шұбай қызылдың қызғалдағы қазір Нидерландыда, Голландияда сол президентіміз барған кезде айтқан ғой, мына Қазақстанның қызғалдағынан біз пәлен 300 бірдеңе түрін шығарып саудалап экономикамызды өркендетіп отырмыз деп. Түлкібастың тумасы Мархабат Байғұт ағамыз әрдайым бұл төбені сақтап қалуымыз керек, қоршауымыз керек деп келеді. Бұл шұбай қызыл шоқысы қазіргі таңда 60 гектарда аумақты алып жатқан жайылым. Осылай жайылым ретінде қала берсе тозып кетеді. Сосын осында өсетін грейк тұқымды қызғалдақтың бұл маңнан қаша беретінде сөзсіз. Осыны ескерген облыс басшысы мұнда жыл сайын Ақсу жабағылы алауы, шұбай қызыл жалауы атауымен қызғалдақ фестивалін өткізуді қолға алды. Келер жылдан бастап бұл шараның ауқымы кеңеймек. Шұбай қызыл алаңында жалпы халықтық фестиваль өту жоспарлануда. Ол Жамбыл облысы, Түркістан облысы және Шымкент қаласы үш өңір қосылып үлкен фестиваль жасамақшымыз. Зерттеушілер, ғалымдар, не болмаса арнайы суретшілер келіп алдын ала дайындалып күтіп, грек тюльпанының ашылғанын күтіп, ашылғаннан кейін сол жерде фотосессиялар ұйымдастырылады, не болмаса пленерлер ұйымдастырылады. Түлкібас ауданының табиғаты экотуризмді, спорттық, экстремалдық, танымдық туризмді дамытуға өте қолайлы. Осыдан болар аймаққа биылдың өзінде 13903 турист келген. Оның 673-і шетел азаматтары. Түлкібасты жерінен Ұлы Жібек жолын жалғап жатқан Батыс Еуропа, Батыс Қытай көлік магистралы өтеді. Бұл да туристік әлеуетті жоғарылатуға мүмкіндік береді. Қазір жергілікті билік этнотуризмді қолға алу үшін бірнеше жобаны ойластырып қойыпты. Этнотуризм дамыту бағытында жасалынып отқан дүние. Бұл жалпы мақсаты сол жерде бізде қазір 5 киіз үй. Бұрынғы өзіміздің салт-дәстүрімізді рухани жаңғырту аясында заманауи қалыпта келтіріліп, қысы жазы ішінде жылыту жүйесі жүргізілген. Сонымен қатар жанында 35 орынға азаматқа қонақ үй салынған заманауи. Түлкібаста қызғалдақтың маңыздылығы ескеріліп, үлкен көшелерге ол жарықшам әрі сән ретінде қойылған. Тіпті Ақсу жабағылы қорығы эмблемасының негізі қызғалдақтан алынған. Ал Шымкент қаласындағы субұрқақ пен қызғалдақтың ең үлкен шыны мүсінінің орнатылуы да бұл өсімдікке деген оңтүстіктің сүйіспеншілік белгісі. Нұрбек Байбосын, Ерболат Әбіш, Нұрмахан Бекмұратов, хабар 24, Түркістан облысынан.